Ecke stört, wer Ecke stört. Ой, сәлем-сәлем, достар! Эфирде Балатай! Сіздермен бірге мен Іңкәр. Көріп тұрғандарыңыздай, мен сіңілімді балетке келдім. Сонау қой, Ая! Я, мен үшкенде балерина болып келді. Я, достар, менің сіңілім балерина болғысы келеді. Бізге оны үйрететін Нарғыз апай. Болыңыздар, Нарғыз Ақылбек қызы. Сәлем көрермен. Апай, менің сіңілім сіздің әдемі билеуді үйренгісі келеді. Онда дұрыс келіпсіңдер. Мен сіздерден керемет биші шығатынына сенімдімін. Ендеше, апай, тезірек бастайықшы. Ая, саған мына киіміңді ауыстыр болу керек. Балет биінің негізгі өзінің киімі бар. Балет ол ерекше және ең қиын би түрлерінің бірі. Оның біздің ағзамызға, денсаулығымызға деген пайдасы өте зор. Балетте біздің барлық дене мүшеміз белсенді жұмыс жасайды. Сондықтан балетке арналған киім өте жеңіл, әрі бері созылуға, бүгілуге ыңғайлы болу қажет. Би қимылдарын үйренуді бастамас бұрын денемізді қыздырып аламыз. Солай ма, қыздар? Иә! Yeah! Дұрыс айтасыз, апай. Қолымызды белімізге қоямыз, арқамызды тік ұстаймыз, жаттығуды алдымен басымыздан бастаймыз. Басымызды төмен жоғары қозғалтамыз. Төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен. Жарайсыңдар, енді басымызды оңға, солға бұрамыз. Оңға, солға, оңға, солға, я? Оңға, солға, мойнымызды ұзартып, басымызды айналдырамыз. Оңынан басаймыз, айналдырамыз. Иығымызға көшеміз. Оң иығымызды жоғарға 4 рет көтереміз. 1, 2, 3, 4. Жақсы, енді сол иығымызды көтереміз. 1, 2, 3, 4. Енді екі иығымызды бірге көтереміз. 1, 2, 3, 4. Айы, бұл жерде денеңді тік ұстайсың. Арқаңды түзе ұстап, ішіңді тарт. Енді иығымызды көтереміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Түсіндің бұл? Айы, біз денемізді жақсылап тұрып, қыздырып алдық. Ендеше екеуміз кілемшенің үстіне жаттығу жасайық. Сен біздің ортамыз жаңадан келгендіктен, мен сенімен жеке жұмыс жасауым қажет. Апай, мен сонда балерина боламын ба? Әрине боласың, Айя. Алайда ол үшін жаттығуларды күнде үзбей, дұрыстап жасау қажет. Айя, ендеше кілемшенің үстіндегі жаттығуларды біз алдымен аяғымыздан бастаймыз, иә? Қолымызды қоямыз, арқамызды тік ұстаймыз. Аяғымызды жаттықтырамыз. Аяғымызды кісе өзімізге тартамыз, табанымызды көрсетіп, төмен тартамыз аяғымыздың ұшын. Өзімізге төмен. Енді осылай 8 рет жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсың. Енді қолымызды шапалақтап көрейік, я? Басымыз, аяғымыз, қолымыз бірге жұмыс жасай. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсың. Енді қолымызды көтереміз. Үшінші қалыпқа, я? Енді аяғымызға еліп жатамыз. Жоғарыдан аяғымызға жатамыз. Жарайсың. 4 секунд жатамыз. 1, 2, 3, 4. Тұрамыз. Келесі жаттығу бізде көбелек деп аталады, я? Аяғымыз екі жаққа ашулы, екі аяғымыз қосулы, қолымызды ұстаймыз, көбелекті аяғымызды. Арқамызды тік ұстаймыз, енді аяғымызбен жұмыс жасаймыз, нағыз көбелектер сияқты ұшамыз. Енді қолымызды қайтадан үшінші қалыпқа көтереміз, аяғымызға қара иеліп жатамыз. Ұзыннан созыламыз. 4 секунд жатамыз. 1, 2, 3, 4. Тұрамыз. Қайтадан ұштық, е? Қайтадан ұшамыз, ұшамыз аяғымызбен.
ағамызды ұмытпаймыз түкістауға. Достар, ая бүйреніп жатқан кезде мен сіздерге қызық ақпаратты айтып берейін. Балет өнері 18-ші ғасырда пайда болыпты. Оның отаны Англия мемлекеті. Келесі жаттығу бізде сақина деп айталады. Бұл жаттығу біздің арқамыздың созылмалы елгіш болуына өте қатты көмектеседі. Екі алақанымызды қоямыз жерге, арқамызды көтереміз жоғырға, және арттағы екі аяғымызды өзімізге тартамыз, басымыз бен аяғымызға қарай созыламыз. Жарайсың, тағы да біле созылай. 8 секунд тұрамыз, я ішімнен санаймыз. Ал келесі жаттығу бізде себет деп аталады. Себет дегеніміз, ол бізде қоржын сияқты. Оң қолымызбен оң аяғымызды ұстаймыз, сол қолымызбен сол аяғымызды ұстаймыз, және де жоғарға көтерілеміз, я? 1, 2, 3, 8 секунд тұрамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсың, қолымызды қоямыз. Келесі жаттығуда біз аяғымызды көтереміз. Бұл жаттығу біздің бойымыздың өсуіне, аяғымыздың түзеу болып қалыптасуына өте жақсы көмектесіп әсер етеді. Ендеше ая маған қарай ғой. Сол аяғымызды қаламыз. Төкшемізді ұстаймыз екі қолмен. Және жоғарға көтереміз, дземіз тартамыз. Арқамызды да дзем ұстауға тұрсамыз. Жарайсың, енді қоямыз аяғымызды. Басқа оң аяғымызды алып, төкшемізді ұстап, жоғарға көтереміз. Жарайсың. Ендеше балалар, біз осы жаттығудың бәрін менің оқушылармен бірге тағы да бір рет қайталап шығайық. Қыздар, орнымызға отырамыз. Кілемшелерге жүреміз. Медина, ана жерге отыра ғой. Інжу, ана жерге отыра ғой. Айсана, ана жерге отыр. Ая, ана жерге отыра ғой. Жарайсыңдар. Бұл жаттығу бізде ұшақ деп аталады. Ол біздің арқамыздың қатаюына, жақсы ұстануына өте қатты әсер етеді. Қане де бірге ұшамыз. Кесік. Жарайсыңдар, алысқа ұшамыз, е? Ұшып, қонды. Достар, мынаны қарандаршы, қазір осы резинкелермен бишілеріміз жаттығу жасайтын болады. Апай, бұл соңғы жаттығу ма? Янкар, біз бұл жаттығуды әдетте соңына қарай жасаймыз. Бұл жаттығуда балалардың денесі демалып, үйге барғасын шаршамайды. Қане бірге санай, балаларды күтейік, е? Қане қыздар, санаймыз, арқамызды түк ұстаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсыңдар. Достар, қазақ би өнерінің ханшайымы кім екен білесіңдер ме? Ол 16 жасында биші қыз атанған. Алғашқы кәсіби биші Сара Жиенқұлова. Нарғыз апай, сіз осы биіме айналысып жүргеніңізге қанша жыл болды? Би өнерімен айналысып жүргеніме 14 жыл болды. 14 жыл? Сонда сіз кішкентай кезіңізден бастап биші болуды армандадыңыз ба? Иә, осы арманымды анам қолдап, мені би өнеріне алып келген болатын. Би өнерінің арқасында менің әлемнің түкпір-түкпірінен достарым бар. Үлкен халықаралық сахналарда өнер көрсетіп, жеңіске жеттім. Сахна мәдениетін үйрендім. Көп деген көрермен алдында өнер көрсетуді үйрендім. Негізі би өнерінің маған әлі де үйрететіні көп. Керемет. Апай, болашақ бишілерге қандай ақыл айтасыз? Құрметті болашақ бишілер, ең алдымен сіздер өздеріңізге үлкен арман қойып, сол арманға жету үшін ұмтылу керек. Себебі өнер әлемі сіздерге көп деген есіктер ашады. Сізге көп-көп рахмет, апай. Ая, саған бүгінгі сабағы ұнады ма? Иә, қатты ұнады. Дәл осылай жалғастыра берсең, сенен керемет балерина шығады.
міндетті түрде. Айя, сенің бүгінгі талпынысың, еңбегің үшін саған дейін кішкентай сыйлығым бар. Осындай балерина тұрған алқа бар. Мен бұл алқаны сендей кішкентай кезінде үлкен байқауларға қатысып, жеңістер жеңіп алғанмын. Саған да осы алқа болашағында үлкен жетістіктер алып келсін. Рахмет, қандай әдемі. Балатайымға берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Жүздескенше достар, сау!